La Habana, Cuba. 11 de la noche en San Salvador, El Salvador. 11 de la noche en Managua, Nicaragua. Me gustan los aviones, me gustas tú. Ал біз тұрдық. Мынандай жерде ұйықтадым кеше түнде, түнгі 1-де келгенбіз ғой. Міне, инеліктер өте көп. Көрсеңіздер болады. Мінекей, инеліктерді қараңдар. Мынау өрік ағаштары. Және бұл жерде жұмыскерлер, олар мені оятпаған. Да, ұйықтай берсін деп. Тұрсам, сөйлесіп жатыр. Жаман риза болып қалдым. Негізі мынандай ой менде. Егер сапарым біткен кезде көшетін болсам, осы жерлерге көшетін шығармын. Адамдар жақсы, тілдері түрікшеге ұқсайды. Керемет қой, жап жасыл, әдемі мекен. Жолда, жолға енді шыққанда 2 секундтың ішінде осындай маршрутка тоқтап, мені алып кетті. Ал мінекей, мынандай базар ма, сондай бір бәле. А, бірдеңе өсіп тұр ағашта. Ал недеміз? Хива бұйым базары дейді. Жүзімден жеп көрейік. Қытай кезінде нағашта мен әжемнің үйінде жүзім өсетін еді. Сол жүзімнің дәмі дәл. Ол жүзім бар ғой, ешқай жерде жоқ, ешбір жерде таба алмадым. Мінекей, кезіндегі түріктердің дәулетлерінің, мемлекеттерінің жаңағы тулары ғой, түркі халықтардың. Міне, мынау бөрі. Ежелгі түркілер, білмесеңіздер, қасқырды санаған ата бабасы ретінде. Бәріміз қасқырдан жаратылғанбыз деген, бөріден. Арыққа ұқсайды екен Бұхарадағы кішкене дизайндары. Ал бәрекелді. Қандай, а? Міне, бұл Ичан қала деген жер. Кілең туристердің жүретін жері ғой. Ну, дизайны енді Хазірет Имам, Ташкенттегі сол Регистон жақтардікіндей екен. Бәрі бір сол. А, тақ тұр. Таққа 5000 сомға отыруға болады. А, қандай арзан тағы. Кейбір адамдар кезінде тарихи тақ үшін қаншама адамның қанын төккен да, мұнда 5000 сом төлейсің деп отырасың. Мынау не екен? Мұнара ау деймін. Мына жерде 200 күліп жатыр. Hello, Mr. Hotel. No, thank you. Thank you. Міне, осындай Surprise good. Хиваға келдік. Ал, бәрекелді. Мынау енді алаңдар ау. Осы жерде кезінде бәлкім адамдар жиналып саудаласқан шығар. Туристерден бұрын, туристің заманынан бұрын, осының бәрінен бұрын, 17-, 19 ғасырлары. Yes, one second. Қосымша. Міне, ежелгі. Ал мінекей кофе, мынандай шелпек, ішінде көкөністер, сондай мындай. Ас болсын. Так, ал бұл дейтін хапшырма, асқабақпен және картоппен, мынандай салаттармен жүреді. Міне. Мынандай салаттармен жүреді. Ішінде картоп пен асқабақ. Ммм. Міне. Ммм. Бүйтіп еще соус аласың да, мінекей соусқа батырып. Ммм. Соусы керемет. Ммм. Ммм. Гастрономиялық оргазм болып тұр мұнда. Ммм. Және ең қызығы, менің ойымша, ол деген бұндай болса терезелері. Біріншіден, мынаның материалы саз, шөппен араласқан, кептірілген шөппен араласқан саз, және осындай терезелері бар. Менің ойымша, ол дұрыс, да? Өйткені былай ойлап қарасаң, мына күн деген мүмкін емес. Ал мынандай тор терезелері кәдімгідей дұрыстап құтқарады екен. Иә, мынау бағы. Иә. Мына жерде өсімдіктер өсірген. Иә. Хива Бойжонута guest house, family guest house қазір ол дейтін. Мінекей, үст жақтарында да не бар екен. Және бір қызық факт, да? Әншейінде осы жерге кіру, да? Ичқан қала дей ма? Соған негізі төлем ақысы бар. Бірақ бүгін жұма болған соң, жұма деген киелі күн ғой енді мұсылмандарға. Вот тегін, да? Төлем ақысыз кіруге болады екен бүгін. Сәлем. Сәлем. Турист ханымдар. Осындай кілең guest house, отель дейді. Сондайларын салып тастаған екен. Машиналар да жүреді. Мінекей. Мына не деген? Көшелері байқадыңыздар ма? Өте жіңішке. Мынау кіреберіс ау. Мынау деген базар ау деймін. Мә, мынандай станоктар бар екен. Тігін. Кілең. Ассалаумағалейкум. Базар. Киім. Киім сататын базар. О, мына қазақтың ою өрнегі ғой. О, кілең осындай. Ассалаумағалейкум. Конничева деймін. Мінекей базар. Мата, мата тігін базар. Бірақ бәрі бір енді. Мына дуалдан секіріп өттім. Былай үміттен иген де. Міне, мына жерден шығу болатыны. Ал мінекей дуалы. Дуалын көрсеңіздер болады. Былай кете береді, және бұл Ичан қала. Дуалдың тесіктерінен көреміз ба? Ал кеттік. Так. Уах. Қала көрінеді. Хива қаласы. Қызық, а? Ал мен қатты қорқып тұрмын. Өйткені менің баратын жерім жоқ. Мен қаланың тура дәл ортасындамын. Ешқай жерде бір тал бар сияқты жер жоқ. Кілең ғимараттар мен көшелер. Менің соңғы шансым бір не бар, заправка бар. Да, бензин құятын жер. Бірақ одан бұрын мешітке кіріп көрейік. Бүгін жұма ғой. Мешітке кіргізбеді. Айтты ертерек айту керек еді деп. Мінекей, бұндай алмалар өсіп тұрған жерге келдік. Мінекей алмалар. Өрмекшілер жүр. Ей, осы. Осы жерде қаламыз. Ах, ине кіріп кетті. Андай тікенек. Бірдеңе көрсетейін ба? Мынаны қараңдар. Мынаны көріп тұрсыңдар ма? Өрмекші анау.